Ревью бағдарламасы қайта сіздермен бірге біз жалғастырамыз. Өнер жолындағы кейбір танымалдардың тек пиар үшін үйленуі де бек мүмкін. Осыны пікірге келген Жан Орынбасарова шығармашылық адамдарға өз отбасын сақтап қалу қиын екенін алға тартады. Ал әншінің өзге әріптестері бұған не дейді? Джаз жанрын жарқын өкілі Жан Орынбасарованың шығармашылық жолда жүргеніне 20 жылдан асты. Әнші осы уақыт аралығында отбасын шырқын бұзбау үшін барын салған көрінеді. Әр семьяның өзінің сондай бағыты болады, келісім шарттары болады. Махаббатпен келісті ме, әлде баяғы жағына страсть дейді ғой. Сонымен келісті ме, бірге әлде бір пиар үшін кездесті ме. Бірақ менің ойымша осы творчествода жүрген артистердің, адамдардың семья сақтап қалу қиындау. Әнші үшін бақыты жанұя құрудың құпиясы тек біреу. Менің ойымша екі жұптың екеуінің көзқарасы бір болу керек. Көзқарасы бір болып, бір жаққа қарап, түсінісі болса, сонда кезде тіл табысып, ажыраспай, аман есен өмір сүреді. Алайда Мадина Садуақасова әріптесінің бұл пайымдауына мүлде қарсы. Отағыс екеуіміздің дүниетанымыз бөлік болғанына қарамастан, біз мерейлі отбасының біріміз, дейді ол. Бір-бірімізді әйтеуір түсінуге тырысып, өмір сүріп келе жатырмыз, ұлымызды өсіріп, шығармашылығы ма, ешқандай кедергі қоймай. Өнердің арқасында көңіл жарастырған арманмен ашағады ортақ салада тер төгіп жүргендіктен жанұяның бақытын ұйытып ұстау қиын емес. Мінездеріміз сан алуан түрлі де негізі екеумізді екі түрлі дегенмен бір-бірімізге бейімделіп келе жатқан сияқтымыз. Сол шығар енді иә, бір-бірімізге түсіністікпен қарап, кейбір кездері енді мен өзім ашушаңдықпен алам негізі, ал арман болса ол кәдімгідей сабырмен. Сабырмен сүйіктісін баураған арманның бұл тақырыпқа өз тұжырымы бар. Өнерді бірінші орынға қоймаймыз. Біз білуімізше көп әншілер, өнердің адамдары бірінші орынға қойды. Бізге бірінші орында әрине отбасы болғандықтан көп жерден ойымыз бір жерден шығады.